Мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаев су тасқына ұшырамаған облыстар мен қалалардың әкімдеріне көшелерді тазарту, көгалдандыру науқанын бастауды тапсырды. Сонымен қатар жолдарды ретке келтіруді міндеттеді. Президент бұл жұмыстарға тұрғындар мен еріктілерді тұрақты түрде тарту маңызды екенін де атап өтті. Айтуынша, елді мекендер мен қоғамдық демалыс орындарын күтіп баптау әкімдер қызметін бағалаудың тағы бір өлшемі болмақ. Бүгін ортақ мәселеде Жетісу, Түркістан, Қызылорда облыстарындағы Таза Қазақстан акциясының жұмыстарына тоқталамыз. Кезек үш өңір тілшілерінде. Рахмет, әріптес. Таза Қазақстан акциясы аясында Жетісу облысына алғашқы күннен бастап барлық өңірдің азаматтары белсенділік танытып келе жатыр. Атап айтар болсақ, алғашқы сенбіліктің өзінде 24532 адам 170 техника жұмылдырылды. Барлығы жалпы 980 тонна қалдық 470 шақырымға жуық арық жүйелерін тазартты. Мемлекет басшысы 2020 жылғы жолдауда елімізде 2 миллиард ағаш отырғызуды тапсырған. Алайда бүгінгі күнге дейін жылдық жоспар республика бойынша тек 73% орындалыпты. Дегенмен 2025 жылы белгіленген межеге жету үшін 712 миллион дана көшет қажет. Мамандар ақпарынша, әр облыстың ағаш питомниктерінің бұған күші жетпейді. Мәселен, Жетісу облысында өткен жылы орман алқаптарына 7 миллион ағаш отырғызылған еді. Өкінішке қарай оның 2,5 миллионға жуығы өнбей қалды. Сондықтан биыл өңіріміздегі орман алқаптарына 8 миллион көшет отырғызу жоспарланып отыр. Күзде жаңа есептеп біз түгендеу жұмыстарын жүргіземіз. Сол уақытта қаншауы жаңағы өлгені, қаншауы тірі тұрғаны, өлгеннің орнына көктемде биыл қайтадан тоқтыру жұмыстарын жүргізіп отырамыз. Сонда анализ жасап шыққанбыз. Қанша жаңағы керек биылғы жылға? 7 миллион отырғыздық былтыр. Соның 2 миллионы, 2,5 миллионы сақталмай қалды. Енді биыл соны тағы да орнын толықтырамыз. Сонда жұмыстар, толықтыру жұмыстары жүргізілетін болады. Сәуір айының басында мемлекет басшысы тазалық акциясын бастау туралы тапсырма берді. Мұнда тек елді мекендерді қоқыстан тазартып қана қоймай, жолдарды жөндеу керек еді айтылды. Жетісу облысы 2023 жылы 198 шақырым республика мен облыстық маңызы бар жолдарда күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Ағымдағы жылы 24 жылы 202 шақырым облыстық маңызы бар жөндеу басты назарда болып тұр. Бұған бюджет қаражатынан 20 миллиард теңге бөлінді. Оның 15-те 5 миллиарды жергілікті бюджеттен болса, 4-те 5-і республикалық бюджеттен қаражаттан қамтамасыз етіліп отыр. Бұдан бөлек қазіргі таңда жөндеу жұмыстары Ескелді ауданының Бақтыбай ауылында, Ескелді ауданының Қайнарлауын Маңғаратын облыстық маңызы бар жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Ал экологиялық акцияға өңірдің барлық мекемелері белсене қатысуда. Мәселен, 500-ге жуық білім беру ұйымының өзінен 20 мыңға жуық азамат атсалысты. Таңмен таласа, ұстаздар мен студенттер, белсенді оқушылар тырма күрек сынды саймандарын сайлап іске кіріскен. Олар облыс бойынша 500 тонна қалдық шығарды. Бізде мына мектеп оқушылар арасында, студенттер арасында арнайы жасақтар құрылған. Ол жаңағы ардагерлерге, Отан соғысына теңестірілген жаңағы тұлғаларға қатысты, тыл еңбеккерлері, жалпы қарт зейнеткерлерге, жалғыз басты қариялардың ауылларын тазалау акциясы бар, жаңағы бау бақшасын тазалап беру деген сияқты ондай патриоттық шараларда жеке жоспар бойынша жоспарланып отыр. Облыс орталығы Талдықорған бойынша 853 ауыл бар. Барлығында пәтер иелер корпоративтері құрылған. Олар тұрмыстық қалдықтарды шығару үшін 11 мекемемен келісім шарт жасаған. Бірақ нәтижесі көңіл қуантарлық еместігін айтуда. Сондықтан мамырдың бірінен бастап қала бойынша барлық қоқыс контейнерлердегі қалдықты шығару бірыңғай жаңа сана серіктестігіне жүктеледі. Ал тазалық акциясы кезінде жол жиектеріне ағаш көшеттерін отырғызуға қала тұрғындарынан бөлек белсенді ұзақ өмір сүру орталығының ардагерлері мен қалалық салық басқармасының қызметкерлері де атсалысты. Міне осы көктем басталғалы екінші шара, бүгін алдыңғы аптада сенбі күні шыққанбыз. Өзіміздің жаңа қала орталығының тазалықтарын жүргіздік. Міне осы енді жаңа аудандарымыздың микрорайондарының сол енді осы жерге келіп ағаш егіп соның шарасын жүргізуді дұрыс көріп соны келіп отырмыз. Сонымен қатар Талдықорғанда былтыр 235 көше күрделі жөндеуден өтті. Ал биыл 62 көшені жөндеу жоспарланған. Президент тапсырмасына сай өткізіліп жатқан экологиялық акцияға қалалық бюджеттен қаражат қарастырылмаған. Бұл акцияға әрине біздің қаламыздың түгел халықтары белсенді атсалысуда. Ардагерлеріміз бар, қоғам белсенділері, сонымен қатар мемлекеттік мекемелер барлығы атсалысып жатыр.
Жаппай сенбілік өңіріміздегі экологиялық жағдайды жақсартуға, қоршаған ортаға, ұқыпты қарауға бағытталды. Облыс орталығынан бөлік аудан, ауылдарда да жаппай тазалық жүріп жатыр. Таза қала Талдықорған акциясы аясында 200 көшет отырғызылды. Бұның барлығын атқару үшін Талдықорған қаласы бойынша 100 адам, 5 техника жұмылдырылды. Дегенмен де жыл басынан бері қала бойынша 1000 түп ағаш отырғызылған. Ал күз маусымында 5000 ағаш отырғызу жоспарда бар. Біздегі жағдай осы, ал Түркістан облысындағы ахуал жайлы әріптесім тарқатады. Рахмет, әріптес. Жасыл желек, тал терек, табиғаттың тыныс алар өкпесі. Неғұрлым ағаш, өсімдік көп болса, соғұрлым ауа таза, ми тынық. Осыны білгендіктен болар, бабаларымыз бір тал кессең, он тал ек деген. Бұл қазіргі біздің қозғап жүрген табиғаттағы тазалықтың акциясы екен. Ендеше бізде не тұрыс, өз үлесімізді қосайық. Көмектесерсеңіз. Таза Қазақстан акциясы мамыр айына дейін жалғасады. Шара киелі мекен, жасыл аймақ, өнегелі ұрпақсында тақырыптар төңірегінде өтеді. Ал соңғы күні, яғни 11 мамырда мөлдір бұлақ деп аталады. Онда су қоймаларының айналасы өзен көлдер қоқыстан тазартылады. Жердің тоңы жібіп, көк қылтиып шыға бастаған кезде шыбық қадап, тал егу сауапты іс. Мұны Исмолдаевтар әулеті жыл сайынғы үрдіске айналдырған. Рухани шаһардың құрметті азаматы, медицина саласының үздігі Шора Ақсақал биыл да немерелерімен бірге ауласына көшет отырғызды. Мына көшет өгіп отырмыз. Ертең көшет көйет, жемісін береді. Өңірдің өркендеуіне өлшеусіз үлес қосқан жан ағаш отырғызу өскелең ұрпаққа ұмытылмас естелік қалдырады. Әрі олар табиғат жанашыры болып өседі дейді. Ағаш ексең естелік қалады. Ертең балаңның баласы айтып жүреді. Мына атам отырғызған ағаш еді. Соның жемісін жеп жатырмыз дейді. Ол содан ғой енді, ол керемет нәрсе ғой, атта қалатын. Мынау қазақ айтады ғой, жақсының ата қалады, қалымның қаты қалады деп. Сол шындық қой. Жалпы таза өлке науқаны басталғалы Түркістан облысында 1500 көше мен 33 мыңнан астам аяқ жол тазаланып, 850 тонна қоқыс шығарылды. Сондай ақ 140 мыңнан астам ағаш әктелді. 138 мыңға жоқ көшет отырғызылды. Бұдан бөлек 275 саябақ және гүлзар, 192 спорт алаңшасы тазаланды. Біз ауылларымызды, көшелерімізді қоршаған ортамызды таза ұстайық. Барлығы өзімізді, ауданымызды, қаламызды. Сол себептен сырттан келіп ешкім жұмыс істемейді. Сөйтін өзіміз осы сәтті пайдалана отырып, барша түркістандықтарды мен осы бүгінгі жасап отырған экологиялық акцияға қосылуды шақырайым, қолдауды сұрайым. Қала тазалығы ең алдымен сана тазалығынан басталады, яғни оны әр адам өзінен бастау тиіс. Ендеше сіз де қоршаған орта мен экологияның жағдайына бейжай қарамаңыз. Я. Эй, бала. Я. Эй, бала. Я. Ана. Ау. Ау. А, кешіріңіз. Әте, кешіріңіз. Ана жерде камера тұр, әлеуметтік желі түсіремін. Рахмет. Я, я. Я, я. Ау. Ау. Түсінбедім. Түспей қалған ғой. Ана жерде эксперимент камера тұр. Рахмет. Иә. Иә, иә. Ау. Кешір. Оным. Ана отырған эксперимент. Бананның қабығын қадам жердегі қоқысқа тастау қиын емес. Абайсызда түсіп жатса жолыңызда, тазалықты өзіңнен бастайсың да. Міне, әлеуметтік эксперименттің арқасында дәруменге де тойдық, көңілімізде толды.
Себебі жанашырлық пен қалаға деген құрмет осындай кішігірім іс-әрекеттерден басталады. Жалпы соңғы жылдары Қызылордада тазалық мәдениеті жақсы қалыптасып келеді. Мен мысалы немерем мектептен шығатта мусорды жерге тастамайды, прям мусорға тастайды. Тазалықты өзіміз айтып жүреміз. Қала таза болғаннан кейін қаланың тазалығын сақтап жүріңдер деп. Басқа қалаларға қарағанда біз Қызылорда негізінен таза қала болып келеді. Бізде тазалығын байқаймыз. Бұрынғы қарағанда қазір өте жақсы деңгейде тазарған деп ойлаймын. Арбат осы орталық әне. Осы жүрген барлық жер таза болып келеді. Себебі әр сенбі сайын облыс орталығында тазалық жұмыстары жүргізіліп келеді, ал экологиялық акцияның алғашқы аптасы таза өлке деп аталды. Осы іс-шара аясында тазалық мекемесіне 75 арнайы техника мен 200-ден аса жұмысшы көшелер мен аялдамаларды жуып, арық жүйелерін қоқыстан тазартты. Саябақтар мен ойын алаңдарында әрлеу, сырлау жұмыстары жүргізілді. Қызылорда аумағына сыр табиғатына төзімді 8000 талшыбықтары отырғызылып жатыр. Оны күтіп баптау Жасыл Қызылорда коммуналдық мемлекеттік мекемесіне жүктелген. Мекеме арқылы полностью қаланың көгалдандыру аяқ су мәселесін бір қолдан шешетін боламыз. Бұрынғыдай жағы тендер арқылы жағы тендерге қатысып ұтылғандар бір-бірімен соттасып, не болма жағы кешеуілдеп, я болмаса талдарды екпей, я болмаса егіп сап ары қарай күтіп баптамайды. Мына мекеме өзі егет, өзі күтіп баптайды, өзі суарады. Ал Сырдария ауданындағы Нағи Ілиясов ауылында соңғы 10 жылда 35 мың түп ағаш егілген. Сондай-ақ жылына 3,5 гектарға жуық алаңқай көздің жауын алатын гүлзарға айналды. Ел президентінің бастамасымен қолға алынған Таза Қазақстан акциясына үлгілі ауылдың жұрты да үлес қосты. Олардың қатарында Қазақстанның еңбек ері Абзал Ералиев те бар. Соңғы 10 шақты жылдың көлемінде 35 мың түп ағаш егіп, оны біз көктетіп отырмыз қазір. Жылына кем дегенде 100 миллион 120 миллион теңге ақша осы абаттандыруға жұмыс жасалып жатыр. Қазір 3,5 гектардай гүл егіледі. Ағаштарды біз қайта-қайта жаңғыртып отырмыз. Айналаңдағы өзгерісті қаласаң, өзгерісті өзіңнен баста дейді ғой. Сол сияқты тазалықтың ең алдымен әркім өз ауласынан, көшеден, әр ғимарат алаңқайларынан басталатынын толық дұрыс ұғыну қажет. Тазарту жұмыстарын жүргізу кезінде ауылымыздың демалыс орындары, ғимарат алаңдарының алды, көшелер және арықтар толық қоқыстан тазартылды. Айта кетейік, Қызылорда облысында жыл сайын үлгілі елді мекен конкурсы өткізіп келеді. Былтыр байқау қорытындысымен 12 елді мекенге заманауи үлгідегі 29 арнайы техника табысталды. Ортақ іске бір үйдің баласындай, бес саусақтың саласындай жұмыса Қызылордамыз құлпырғанның үстіне қырмыздай құлпыра түспек. Бұл біздің қала. Дәулет Сағит, Шынар Әділханқызы, Еркебұлан Жақыпбай, Қызылорда, Түркістан, Жетісу облыстарынан.